Армысыздар, назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Елімізде жаңа үкімет жасақталды. Бұл үкіметті премьер-министр Асқар Мамин басқарады. Қарағандыда ауруханадан өрт шығып, науқастар мен медбикелер әп-сәтте абыр-сабырға түсті. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Төтенше жағдайлар департаменті мен өзге де тиісті мекемелер көктем 2019 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жиынын өткізді. Елімізде жаңа үкімет жасақталды. Бұл үкіметті премьер-министр Асқар Мамин басқарады. Нұрсұлтан Әбішұлы дүйсенбі күні мәжіліске Маминнің кандидатурасын ұсынып, мәжіліс бекіткен соң жарлыққа қол қойды. Кадрлық өзгерістер барысында кейбір мекемелер қысқарып, премьердің үш бірдей орынбасары да ауысты. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Әлихан Смайылов қаржы министрі қызметін қоса атқарады. Премьердің одан кейінгі екі орынбасары болып, Гүлшара Әбдіқалықова мен Женіс Қасымбек тағайындалды. Экс-премьер басқарған бұрынғы үкімет мүшелерінің орын ауыстырғандары болмаса, негізгі құрамы сақталып қалды. Жаңадан жасақталған үкіметте ұлттық экономика министрлігін Руслан Дәленов, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін Бердібек Сапарбаев, ауыл шаруашылығы министрлігін Сапархан Омаров, білім және ғылым министрлігін Күләш Шәмшетдинова, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігін Роман Скляр басқаратын болды. Ал бұрынғы қызметінде қалғандар сыртқы істер министрі Бейбіт Атамқұлов, қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев, ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев, әділет министрі Марат Бекетаев, денсаулық министрі Елжан Біртанов, мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы, энергетика министрі Қанат Бозымбаев өз орындарында қалды. Сондай-ақ цифрлық даму, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі қайта құрылып, оны Асқар Жұмағалиев басқарады. Ал біріктірілген ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне жауапты министр Дәурен Абаев тағайындалды. Сонымен қатар ұлттық банктің төрағалығына Ерболат Досаев орналасты. Қазақстанда бүгінде 15 министрлік пен бір агенттік бар. Бүгін үкімет отырысында жаңадан тағайындалған министрлер ант қабылдады. Қазақстан Республикасының халқы, мен президент алдында өз атаным Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісіне барлық күш жігерім мен білімімді жұмсауға, мемлекеттік конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, өзімнің барлық іс-әрекетімде заңдылық пен әділеттік, азаматтық, ұлтаралық және конфессиялық татулық принциптерін ұстануға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге, өз елімнің мемлекеттігі мен дүниежүзілік қоғамдастығы белгіні қайтыға беруге салтанатты түрде ант беремін, ант етемін. Қарағандыда ауруханадан өрт шығып, науқастар мен медбикелер әп-сәтте абыр-сабырға түсті. Мақажанов атындағы оңалту орталығынан шыққан түтін тез арада қызыл жалынға айналған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ, қазір мекемеде уақытша жұмыс тоқтап тұр. Өрт дәл осы 16 орталығының бірінші қабатта орналасқан бөлмеден шыққан. Мұнда жиһаз бен тұрмыстық техника жанып кеткен. Тілсіз жау кеше кешкісін сағат 11:30 болды. Қызыл жалынды күзетші өрт сөндірушілер келгенше өз күшімен сөндірмекші болған екен. Жалын 20 шаршы метрді шарпыған. Оқиға кезінде 22 науқас пен 3 медбике негізгі бөлімге көшірілді. Абырой болғанда зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ. Әзірге орталықтың жұмысы тоқтап тұр. 23:30. Кеше кешкі сағат 11:30 шамасында дабыл жүйесі іске қосылған. Күзетші өрт сөндіру қызметкерлері келгенше өрт сөндіре бастаған. Иістейіп зардап шеккен адам жоқ. Қазір орталықтың жұмысы тоқтап тұр. Қазіргі таңда өрттің шығу себебі мен келтірілген шығын көлемі анықталуда. Қызыл жалында ауыздықтауға өрт сөндіру бөлімінен 52 адам мен 11 бірлік техника жұмылдырылған. Өрт түнгі сағат 12:16 толықтай жойылды. Өрт кезінде 22 науқас, сонымен қатар 3 медбике құтқарылды. Ол құтқарылған адамдардың барлығы клиникалық бөлімнің негізгі бөліміне ауыстырылды. Алдын ала болжам бойынша жалын электр шайнекті сөндірмегенен орын алған. Қазір орталықта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Мекеме өз жұмысын 3 аптадан кейін жалғастырады деп жоспарланып отыр. Әжірқы Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шайын, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Көктем келісімен коммуналдық қызметкерлер мен төтеншеліктер үшін нағыз қарбалас басталады. Қыс бойы қармен алысқандар енді су тасқынына қарсы сақтық шараларын күшейтуде. Бүгін төтенше жағдайлар департаменті мен өзге де тиісті мекемелер көктем 2019 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жиынын өткізді. Аймағымыздағы қауіпті аймақтың бірі болып, Шерубай Нұра өзені саналады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерінің айтуынша аталған өзен арғында су тасуы мүмкін. Сол себепті төтеншеліктер дәл осы аймақта биылғы көктем 2019 оқу-жаттығын өткізуге шешім қабылдаған. Оқу-жаттығу сценарийі бойынша мамандар бірнеше құтқару жұмыстарын жүргізді. Арнайы жарылғыш заттармен мұзды жарып, өзен жағасында жараланып қалған адамды тікұшақ арқылы және қайықтың көмегімен құтқарды. Сондай-ақ көктем 2019 командалық оқу-жаттығу аясында Шерубай Нұра өзенінің бойында құм салынған қаптардың көмегімен бекет орнатылды. Бұл жұмыстарға 100 адам және де 8 техника жұмылдырылды. Мамандардың айтуынша көктемгі су тасқынына дайындық шеңберінде облысымыздың әр ауданында дәл осындай оқу-жаттығу жиыны өткізілуде. Атап өту керек, арнайы жүргізіліп жатқан шараларды Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Ермағанбет Қабдоллаұлы өзі келіп бақылады. Осы оқу-жаттығудың мақсаты, міндеті жергілікті әкімшілік, тұтынушы департаменттер, басқа полиция, медицина катастроф, солардың дайындықтары қалай жүріп жатыр. Соны тексердік, ол бір жалпы облыс бойынша, одан кейін біз әдейлеп Абай ауданын алдық, Абай ауданында қалай осы жұмыстар жұмыс жасалып жатыр. Оның ішінде жалғыз жергілікті әкімшілік емес, крестьянский хозяйстволар бар, солардың техникалары дайындығы бәрін, осының бәрін соны бүгін тексеріп, көріп, көзімізбен өзіміз осы ошылап айтқанда режим реальный время дейміз, қалай күнділікте осындай жұмыстар жасалып жатыр, соны көрдік. Ертеңде біз мысалы сортировкада ол жерде жаңағы жол мәселесіне қатысты, оның ішінде жаңағы КТЖ-ның техникасы, жалпы Қазавта жолының техникасы, біздің облыстың департаментінің управлениенің техникалары, солардың бәрін сол жерде ертең тексеретін боламыз. Абай ауданында өткізілген оқу-жаттығу жиынына 200 адам мен 600 бірлік техника жұмылдырылған. Сондай-ақ төтеншеліктер су тасқыны болуы мүмкін деген аудандарды атап өтті. Олар Қарқаралы, Бұқаржырау, Абай, Ақтоғай және Шет аудандары. Енді облыс бойынша су тасқынының мерзіміне дайындыққа 6400 адамнан құрылған сондай группировка бар. Оның техникасы 2400-дей. Оның ішінде әртүрлі арнайы техникалар бар. Бір-екі жұманың ішінде, бір жұманың ішінде бұл жерден уже су шығара бастайды. Соған енді мына Манайдағы ауылдардың қандай қорғау жұмыстары өткізгенін соның бәрін бүгін көріп кетеміз. Әлі де істейтін жұмыстар бар болса, осы оқу-жаттығудың арқасында бүгін тағы да жұмыстар істелінеді. Қазіргі таңда мамандардың алдында тұрған басты міндет ол су ағатын арықтарды және қаланың ішіндегі қарды тазалау. Облыс әкімінің орынбасары аталған жұмыстар қалай жүргізіліп жатқандығын алдағы уақытта тексеретіндігін айтып өтті. Ал көктем 2019 командалық штабтық оқу-жаттығу 2 күнге созылады. Келесі аптадан бастап шенеуніктер тасқынның алдын алу шараларымен танысу үшін барлық ауыл аудандарды аралайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Электронды үкімет енді қариялар үшін де қолайлы болмақ. Елбасы тапсырмасы бойынша мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтер 2020 жылға дейін толығымен цифрлы жүйеге көшу қажет. Аталмыш мақсатта Қарағанды облыстық мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары ұзақ өмір сүру орталығының белсенді қарттарына ЕГОВ порталын түсіндірді. Сарыарқа адалдық алаңы жобасының аясында өтіп жатқан шараға 30-ға жуық зейнеткер қатысты. Ұзақ өмір сүруге ниетті белсенді қарттарға арналған республикадағы алғашқы орталықтың тұсауы жақында ғана кесілген. Достық үйінің қабырғасынан заманауи қарияларға жол тартқан ұйымда бүгінде 60-тан аса зейнеткер мүшелік етеді. Егде жастағы адамдардың уақыты тиімді пайдалану үшін мұнда мәдени-рухани клубтар, тілдерді үйрететін сабақтар, компьютер сыныптары және фитнес залдары жұмыс істейді. Сонымен қатар бүгіннен бастап ЕГОВ электронды үкіметінің жұмыс барысын атабуын өкілдеріне түсіндіретін арнайы сыныптар ашылды. Енді қариялар мемлекет тарапынан көрсетілетін бірқатар қызметтер мен қажетті құжаттарға үйде отырып та қол жеткізе алады. Компьютерлік сауаттылықты көтеру, соған келіп отырмын. Өткені
қаншама білем десем де, жаңа мемлекеттік ақпараттарды алуға әлі де тәжірибем аз. Сондықтан да сол тәжірибемді толықтыру үшін осы сабақтарға келіп қатысып көп мәлімет алып отырмын. Қазіргі таңда электронды порталда 450-ден аса мемлекеттік қызмет түрі бар. Қажетті құжаттарға қол жетілімділікті арттыру арқылы тұрмыстық жемқорлықтың да санын азайту көзделіп отыр. Орталыққа келуші зейнеткерлер мұнда компьютерлік сауаттылықтарын еселеп қана қоймай, маңызды қызмет түрлерін электронды нұсқада ала алады. Ең бірінші не ғой? Жаңа ашылу. Жаңа осыған қарап енді бүкіл аудан қалаларда ашылады деген ой бар. Оған үлкен жұмысты Нұр Отан партиясы атқаруда. Сол жергілікті жерлерде де осы мемлекеттік корпорация осындай сабақтар өткізеді. Жаңағы зейнеткерлермен осындай оқыту, қалай жұмыс істеу керек екен, бүкіл шараларын қабылдайтындай жасайды. Қазыналы қарттардың игілігіне жараған семинарды зейнеткерлер тағы бір айға созуды сұрады. Қариялардың мұндай өтінішіне мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары да жедел қимылдай білді. Енді мұнда аптасына екі рет информатика пәнінің мұғалімдері мен халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары келіп, зейнеткерлерді оқытатын болады. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық полиция департаменті балалар үйінің тәрбиеленушілері үшін қайырымдылық концерт өткізді. Бағдарлама аясында отандық эстрада жұлдызы Бейбіт Қорған мен аймағымыздың танымал жастары бір сахнада өнер көрсетті. Игі бастама Ішкі істер министрлігінің тапсырмасымен республика көлемінде жалғасуда. Қайырымдылық концертке 700-ден аса балалар үйінің тәрбиеленуші шақыртылған. Олардың бірі Антон Клименко, Осакаров ауданындағы Литвиенко балалар үйінен келген. Жасы 14-те. Антонның вокал сабағына қатысып жүргеніне бір жыл болған. Сахнаға да шығып, өнер көрсетіп жүр. Репертуарында 30-ға жуық ән бар екен. Мы готовились. Біз бұл концертке бір ай дайындалдық. Бұл кеште біз полиция қызметкерлерімен бірге «Там, где клёны шумят» әнін орындадық. Ішкі істер министрлігі жастар жылы қарсаңында бақытты балалық шақты қорғау жобасын қолға алған. Осынау акция аясында полиция қызметіндегі өнерпаздар мен балалар үйінің жеткіншектері сахнада өз өнерлерін көрсетті. Шараға Қарағанды, Теміртау қалалар және Осакаров аудандық балалар үйінің өнерпаздары атсалысты. Етене танысуға келешекте өздеріне тиісті мамандықтар таңдаған кезде бұлардың ішінен де полиция шықпасына деген. Концертке еліміздің белгілі эстрада әншісі Бейбіт Қорған да арнайы шақыртылып, көпшілік алдында ән салды. Өнерпаз қайырымдылық шарасына белсенді түрде атсалысуға тырысамын дейді. Біздің мақсатымыз балалардың қуанышына бөлену. Бірінші орында Алланың разышылығына сауаптан жасын деген ниетпен келіп отырмыз. Яғни өзіміз тегін сондай қайырымдылық өзіміздің тарапымыздан, жүрегіміздің жағдайы. Шын жүрегімізбен арнап отқандығымыздан осындай концертпен қадам жасап отырмыз. Кештің қорытынды кезеңінде осы концертте өнер көрсеткен шығармашыл қауым мен жеткіншектер бірлесіп ән салды. Аталмыш кеште өткізудегі мақсат жас талапкерлер өнерде кәсіби деңгейде қалыптасқан аға әпкелерінен үлгі өнеге алады. Олардың мол тәжірибесін үйренеді. Сондай ақ патриоттыққа тәрбиелеу көзделген дейді тәртіп сақшылары. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық өнер мектебі үндістандық әріптестермен ынтымақтастық жөнінде келісімге келді. Нью-Дели қаласына шығармашылық сапармен барып қайтқан жерлестеріміз шетелмен келісімге келген. Білім ордасының басшылығы меморандумның маңыздылығы жайында арнайы ұйымдастырылған баспасөз отырысында баяндап берді. Қаламыздағы нөмір 2-ші өнер мектебінің тәрбиеленушілері мен ұстаздары ақпан айының 12-сі мен 18 аралығында Нью-Дели шаһарының Blue Bells мектебіне барып, тәжірибе алмасып қайтты. Мұнда жас өнерпаздар Қазақстан балалардың көзімен атты көрмеге қатысты. Шетелдіктерге мемлекетімізді таныстыру үшін ЮНЕСКО клубының балақай және бәйтерек балабақшалары тәрбиеленушілері дайындаған ең үздік 30 жұмыс еріктелді. Көркем сурет мектебінің оқушылары мен педагогтары хореографиялық орындау мен музыкалық бағдарлама ұйымдастырды. Балабақшалардан біз өзіміз балалардың салған суреттерін апардық. Бұл суреттерді
әр мектепте көрме болып, көрмеде үндін балаларына көрсетіп шықтық. Өте керемет өтті. Осы барған сапарымыз нәтижелі болды. Қалатынан барған ұстаздарымыз үнделінің тәлімгерлерімен тәжірибе алмасып келді. Дели қаласының мектептеріне барып, шеберлік сабақтарын өткізді. Сурет өнерінің таныстырушы Ку Юри өзінің шығармашылығымен бөлісті. Қазақ елінің табиғаты мен халқын қылқалам шебері жұмыстарымен таң қалдырды. Мы хотели бы сделать... Біздің Үндістанға, Дели қаласына барған экскурсия туралы қысқаша шолу айта кетсек, басты сәттердің бірі бұл меморандумға қол қою. Бұл келісім сондай-ақ мәдени алмасуларды кеңейтуге және Қазақстан мен Үндістан арасындағы достық байланыстарды нығайтуға бірегей мүмкіндік болып табылады. Осыған орай өз кезегінде қарағандылық мектеп оқушылары үндістандықтарды Ақбастау 3-ші халықаралық балалар суретінің байқауына қатысуға шақырды. Дәния Ержанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге тарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.